Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Эфирде жаңа күн, таңғы ақпараттық танымдық бағдарламасы «Сән әлемі» Айдар. Және студияда қонақта дизайнер Дәмелі Жұмабек ханым. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Жалпы біздің сұрағымыз Армана қыздарға өте маңызды деп ойлаймын. 2015 жылдың күз қыз топтамалары қандай? Қандай киімдер сәнге шығып жатыр? Сол жөнінде айтып берсеңіз. Ең біріншіден айтарым, осы жылы элегантность дейді орысша айтқанда. Сондай трендті ұстану өте маңызды. Соның ішінде өзіміздің күнделікті киіп жүрген ерлердің киетін жейдесі бар ғой, жейде көйлек дейміз ғой. Сол қазір қыздарға да арналған, сәнге өте жақсы, сәнге айналды. Кең көлемде тігілген, көйлек тәріздес тігілген, сол көйлектер күздің сәніне айналған киім түрінің бірі. Екіншіден, кәдімгі водолазка дейміз ғой орысша, мойны жабық. Сонымен ұзынша қара жилетка дейміз орысша айтқанда. Солар күз айында сәнге айналмақ. Ал егер қыс айына тоқталсақ, енді ол кезде өзіміз көбінесе қыздар ақ киінгенді деп атады. Енді ақ пен қара ешқашан сәннен кеде қойған жоқ. Сонымен қатар қызғылт, күлгін, қою жасыл түстер сәнге айналмақ. Бәрекелді, ал енді дұшпан аяққа қарады дейді, аяқ киімнің қандай түрлері модаға еніп жатыр сәнге? Енді бұл сұрақ өте орынды сұрақ. Көкейгесі сұрақ. Иә. Аяқ киімдерге тоқталсақ, енді шетел дизайнерлерін тоқталсақ, мысалы осы 2015-те күз айында енді бір дизайнерлі жаңа резинке етік дейміз ғой жауын шашынға асты. Кәдімгі өзімен жамбырда кетін бала резинке етік қой? Иә, бірақ енді әр мемлекетте әр түрлі дамыған. Сондай резинке етіктер сәнге айналса, екінші дизайнердің, мысалы Дольче Габбана, Роберто Кавальялардың ұсынысы бойынша, үш материалды қосқан, олар біріншіден трикотажбен теріден, мысал, етіктің қонышын жасап алса, каблук дейміз өкшесі, ол қалың әйнектен. Әйнектен пластмасса емес, әйнектен жасалған, сол сәнге кірмек. Керзу етік жоқ бөкен. Ал ерекше тағы да көп дизайнерлердің, ол жаңа жеке-жеке тоқталсам, қазір көп отандық дизайнер болсын, басқа шетел дизайнерлері жыланның терісінен жасалған етіктер, кәдімгі терінің натуральный дейміз ғой қазақша. Таза табиғи теріден жасалған, және жаңа айта кеткенде қою жасыл, және қою қызыл. Екі түс сәнге айналмақ. Ол енді анаконда деген сияқты түрлерін жасалатса, оларды кәдімгі өзіміз сұржыландардан да кете беремін. Мен арманы 80 жылдарда болған жоқпын, бірақ дегенмен қазіргі сәнгерлер айтады, 80 жылдағы киімдер қазіргі таңда қайтадан келіп жатыр сәнге. Үйдегілердің бәрін қақ-қақ қайтадан келіп жатыр. Сол қаншалықты тұрасыз, нелер қазір пайда болды қайтадан? Енді 80 жылдар дегеніміз, ол 80 жылдарда готика стилін алсақ, мысалы өзіміздің. Ол Египетте дамыған стиль түрі. Ол жерде көбінесе екі маңызды стильдің екі түрі болған. Бірі қара киім болса, жаңағы екіншісі. Ол қара киімді түнге және айға белгілеген. Екіншісі жаңағы қара киімнің өзін күміс әшекелермен. Оның ішінде ақ метал мен цинк, жаңағы мельхиор дейміз. Солармен қаптап аяқ киімдерге шынжыр. Ағалтынан да түсейді шығар бүрілерін жағдайын. Бірақ ол жерде енді мен келіспеймін, алтын дегенді олар мүлдем алып тастаған, қолданбаған. Тек күмістен. Бая қазақтың, даланың қазақ сияқты. Ақ металдан, ақ темірден және мельхиордан жасаған. Бұл жерде де жаңа айта кетсек, қара түстеді қой, соның ішінде жібек матадан және барқыт қара көйлектер, қысқа және ұзын көйлектер. Сонымен қатар жаңа күзде киетін жең жоқ, камзол дейміз қазақша. Қап бірдеңен қыстырып қалай дейміз. Зеден төменірек сондай жилеткаларды готика стилінде көп киген. Көп рахмет, өте бір сондай пайдалы мәліметтермен таныстырғаның үшін көп рахмет. Дәмелі ханым, біз болсақ бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз.